Семейде 36 отбасы баспаналы болды. Нұрлы жол бағдарламасы шеңберінде бой көтерген 9 қабатты тұрғын үй Ертіс әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы мен жеке кәсіпкер қаражатына салынған. Пәтер кілттері тұрғын үй құрылысы жинақ банкінің салымшыларына үлестірілді. Олар жеңілдетілген несие арқылы жаңа қонысқа қол жеткізді. Жаңа құрылыс шағын ауданында пайда болған нысанның сапасына тұрғындар риза. Мердігердің айтуынша, құрылысқа тек отандық материалдар пайдаланылған. Қалада қол жетімді баспана бағдарламасы арқылы әлі де бірнеше тұрғын үй салынып жатыр. Оның ішінде жаңадан бой көтеріп келе жатқан Қарағайлы шағын ауданындағы баспаналар да бар. Бүгін біздің семьямыз өте қуанышты. Үш бөлмелі пәтер алдық, 20 жыл тосқан. Бұл енді біздің президентіміз саясаты, нұрлы жол және әрбір халыққа пәтер беру деген қолдаймыз. Соның арқасында бүгін өте қуаныштымыз. Семей халқына жаңа жылмен құттықтаймын. Осындай пәтер әрбір үйде әрбір семья ала берсін. Биыл қаламызда бірқатар әлеуметтік нысандар бой көтерді. Зәулім мектептер мен спорт ғимараттары салынып, қалалықтар жайлы тұрғын үйлерден баспана алуда. Мұның бәрі елімізде жүргізіліп отырған салиқалы саясаттың жемісі. Міне осы маңайда тағы бірнеше үй салынып жатыр. Олардың құрылысы аяқталған соң біз аулаларды көркейту жұмысымен айналысамыз.